Біз үнемі таза су ішу қажеттілігі туралы естиміз. Статистикаға сәйкес бүкіл әлемдегі халықтың 50% оның жоқтығынан емес, өзінің ауыз суға деген қажеттілігін білмеуінен зардап шегеді екен. Бәріне сәлем, бұл Сау организм каналы. Видеоны соңына дейін қарасаңыз, сіз үшін өте пайдалы болмақ. Су жастық шақтың қайнар көзі. Ғалымдардың пайымдауынша қартаю процесі жасушалардағы сұйықтықтың жетіспеушілігімен тікелей байланысты. Өйткені жасы ұлғайған сайын ағзадағы су мөлшері азаяды, шөлдеу сезімі әлсірейді және ағза құрғай бастайды. Сондықтан егде жастағы адамдар сұйықтықты жеткілікті мөлшерде тұтынуды мұқият қадағалап отыруы керек. Жылы су немесе суық па? Бөтелкеден бір жұтым суды жүре бара ішу дұрыс емес дейді мамандар. Егер бұл әдетке айналса, ауыздағы рецепторлар сезімталдықты жоғалтады және шөлдеу сезімі біртіндеп жоғалады. Бұл әсіресе егде жастағы адамдарда жиі кездеседі. Денеге күні бойы ылғал алуға мүмкіндік беретін сұйықтық қоймасын жасау үшін күнді 1-2 стакан судан бастаған дұрыс. Тым суық су тамақ ауруына ғана қауіпті емес. Түскі астан кейін ішілген суық су денедегі әлі қорытылмаған тағамды ішекке эвакуациялауға мәжбүр етеді. Бұл асқазанның бұзылуына және басқа да ас қорыту проблемаларына әкеледі. Ағза үшін судың дұрыс температурасы 7-15 градус. Ағзадағы шөлді басудың ең жақсы құралы таза су болып саналатынына қарамастан, біз шәйсіз немесе жеміс шырынсыз тұра алмаймыз. Шәй да, шырын да сұйықтықтың жақсы көзі болып табылады. Дегенмен де тәтті су мен жеміс шырындарын бас тартқан дұрыс. Бұл сусындардағы қанттың көп мөлшері артық салмақ пен метаболизмнің бұзылуына әкелуі мүмкін. Мысалы, 1 стакан тәтті суда шамамен 20 грамм қант бар. Таза суды көбірек ішудің 10 пайдасы. Көбінесе дұрыс тамақтану мамандары, диетологтар, тіпті дәрігерлер тағамдардың калорияларына көбірек көңіл бөледі. Бірақ көбінесе қоректік заттарды жасушаларға жеткізу үшін ағзаға жеткілікті еріткіш қажет екенін ұмытады. Сонымен қатар шөлдеу сезімі көбінесе аштық сезіммен шатастырылады. Ал 1 стакан судың орнына адам дәмді нәрсе іздейді. Су жер бетіндегі ең көп таралған еріткіш және ол біздің денемізге қаншалықты көп қоспалар түссе, оны қолданудың оң әсері соғұрлым аз болады. Шәй, кофе, сүт, жеміс шырындар және басқа да сұйық тағамдар пайдалы және жиі қажет, бірақ олар қарапайым таза судың орнын толығымен алмастыра алмайды. Таза суды көбірек ішудің бірінші пайдасы біздің қанымыз 80% судан тұрады, ал бұл жаңа қан жасушаларын құру үшін ағзамызға су өте қажет. Ал біздің сүйектеріміз 50% судан тұрады және сүйек тіндерін жаңарту үшін де су қажет. Ал екінші пайдасы суды жеткілікті мөлшерде ішу лимфа жүйесінің жағдайын жақсарту арқылы денеңіздің ауырсынуын азайтады. Үшінші пайдасы лимфа жүйесі бұл сіздің денеңіздің тіндерінен зиянды заттарды кетіретін және үнемі суды қажет ететін түйіндер, тамырлар мен контейнерлер желісі. Төртінші пайдасы су ағзаңыздағы токсиндер мен қалдықтарды ерітеді және жояды. Ал бесінші пайдасы су сіздің буындарыңыздағы ауырсынуды азайтады және ерте тозудан қорғайды. Алтыншы пайдасы су метаболизмді жақсартады, ал жетінші пайдасы артық салмақтан зардап шегетін адамдар көбінесе суды жеткіліксіз тұтынады. Су ішудің 8-ші пайдасы су дененің температуралық тепе-теңдігін сақтайды. 9-ші пайдасы су сіздің жүйке жүйеңіздің электрлік функциялары үшін жеткілікті жағдай жасайды. Зерттеулерге сәйкес бір адамның миы мен жүйке жүйесі шамамен 60 ватт электр энергиясын өндіреді. Сондықтан дегидрацияға байланысты өткізгіштің төмендеуі реакция мен ойлау процестерінің баяулауына әкеледі. Суды көбірек ішудің 10-шы пайдасы су тәбетті төмендетеді. Сондықтан кез келген диетаны Суды көбірек ішудің 10-шы пайдасы су тәбетті төмендетеді. Сондықтан кез келген диета суды дұрыс қабылдаудан басталуы керек. Сіздің денеңіздің барлық мүшелері суға мұқтаж. Бүгінгі видео сіздерге пайдалы болса, лайк басып каналға жазылып алуды ұмытпаңыздар. Бәріңізге рахмет.